шежіреге, қат-қат дерек пен қилы-қилы аңызға толы. Оның әлі түрен темеген, тереңге тартқан желісін зерттеп-зерделеу қазіргі тарихшыларымыздың негізгі тақырыбы. Алғашқы Қазақ хандығы құрылған Шу өңірі ұлттық тұтастығымыздың негізгі аймағы. Тоғыз жол торабында орналасқан Шу өңірінің өзіндік тарихы бар. Саду Шакиров, советский военный деятель, лейтенант рабочей крестьянской Красной армии, участник Великой Отечественной войны, герой Советского Союза. Саду Шакиров родился в 1922 году в селении Кинес, ныне Талацкого района Жамбылской области, в семье крестьянина. Казах, окончил 9 классов средней школы. Саду Шакиров 1922 жылы Жамбыл облысының Талас ауданында шаруа отбасында туған ұлттық қазақ. Әскерге шақырылғанға дейін мектепте оқып 9-шы сыныпты бітірген. 1938 жылы комсомолға кірген. Кеңес одағының батыры Саду Шакиров Жамбыл облысының Шу ауданындағы қызылша өсіруші Дружба совхозында еңбек еткен. Қазірде ауданда батырдың атында мектеп пен арнайы көше бар. Саду Шакиров was born in 1922 in the Talas district of the Jambul region into a Persian family, Kazakh by nationality. Before being drafted into the army, he studied at school, graduated from 9 classes. In 1938, he joined the Komsomol. On February 3, 1942, Саду Шакиров was drafted into the ranks of the Red Army. On February 15, 1943, he was at the front. In the fight against the German fascist invaders in the Ukraine, especially when crossing the Dnieper, Саду Шакиров showed exceptional courage. By the decree of the Presidium of the Supreme Soviet of the USSR of October 13, 1943, he was awarded the title of Hero of the Soviet Union.